Испанияда 1-ші шілдеден бастап, зәйтүн майына салынатын қосымша құн салығы алынып тасталады. Өйткені өнімнің бағасы айтарлықтай өсті. Майдың әлемдік өндірісінің 45% осы елдің үлесіне тиесілі. Какао да қымбаттады. Бір жылда оның құны 3 есе өскен. Бәріне климаттың өзгеруі себеп, дейді сарапшылар. Тілшіміз жалғастырсын. Вьетнам кофені ең көп өндіруші елдің бірі. Бразилиядан кейін әлемде екінші орында тұр. Бірақ биыл мұнда өнім аз жиналды. Бәріне қуаңшылық себеп. Су тапшылығы аздай, күннің ыстығынан зиянкестер көбейген. Салдарынан кофе бағасы күрт өсіп кетті. Әсіресе робуста сұрпы қатты қымбаттап, 45 жылғы бұрынғы деңгейге жетті. Жыл сайын сәуірде жаңбыр жауатын. Биыл олай болмады. Тіпті мамырда да бір тамшы жауған жоқ. Содан өнімді аз жинап жатырмыз. Әдетте кофеде екі дән болады. Су тапшылығынан биыл соның біреуі ғана шыққан. Зәйтүн майын ірі өндіруші елдің бірі саналатын Испанияда құрғақшылықтан зардап шегіп отыр. Елде 3 жыл қатарынан аномальды ыстық температура тіркеліп, өнім екі есе азайған, ал сұраныс артқан. Салдарынан зәйтүн майының бағасы айтарлықтай өскен. 2022 жылы 1 литр 5 евро тұрса, қазір 10 евроға дейін көтеріліп кеткен. Жерорта теңізі елдерінің асханасында зәйтүн майы көп қолданылады. Біз әдетте тамақтарымызға оның ең жоғарғы сұрыптарын қосатымыз. Баға шарықтап, енді тек арзандау түрлерін алатын болдық. Какао құны да ауа райының қолайсыздығынан кейінгі жылда 3 есе өсті. Оның өндірісінің 70% Батыс Африка елдеріне тиесілі. Бірақ ол жақтарда да күн қаттысып, зиянкестер көбейген. Бұдан бөлек Йемендегі хуситтердің Қызыл теңіздегі сауда кемелеріне шабуылынан тауар тасымалдау қиындап, шығын артқан. Салдарынан какаодан жасалатын шоколад та қымбаттады. Жұлдыз Атагелдиева, Жанна Хусаинова, Дәулет Кибраев, 24 KZ.